Қазақстан мен Нигерия бірлесіп түсірген «Адам» бұл фильмі көрерменге жол тартты. Бұл халықаралық деңгейде көрсетілетін алғашқы қазақстандық туынды. Фильм комедиялық экшн жанрында түсірілген. Оқиға желісі бойынша қазақстандық үш жігіт Африкаға кездейсоқ барады. Кейіпкерлер түрлі сынақтарға тап болады, бірақ олар ең бастысы кез келген жағдайда адам болып қалу керектігін түсінеді. «Адам» бұл фильмы Қазақстанның Нигериямен, яғни Наливудпен бірлесіп түсірген толық копродукция. Оның басты тақырыбы қарапайым адами құндылықтарды сақтау. Атауы айтып тұрғанды адамгершілікке, жақсылыққа, адамдардың шынайы дос бола алу керектігін көрсететін фильм. Әке мен бала арасында қарым-қатынас. Бұл жалғыз біздің мемлекетке тән емес. Бүкіл әлем бойынша шетелдік мемлекеттегі тұратын адамдардың да көкейкесті мәселесі деп ойлаймын. Фильмнің сценарийі жарты жыл жазылса, түсірілім жұмыстары небәрі бір айға созылды. Қоғамның ақ пен қарасын қатар баяндайтын бұл туындыдан актерлердің де түйгені мол. Түсірілім барысы өте бөлек. Өзім үшін көп нәрсе ұқтым. Актерлік жағынан, актерлік шеберлік жағынан, және де Африкаға барып келгеннен кейін өзім іштей де менде өзгерістер көп болды. Іштей, былайша айтқанда бағанаға мен де адам болып қайттым десем болады. Фильмнің 80% Нигерияда түсірілді. Киноға отандық мамандар мен екі елдің танымал актерлері, продюсерлері, режиссерлері, сценаристері және операторлары атсалысты. Таргет было. Үлкен тәжірибе алмастық десек те болады. Африкалық әріптесіміз «Адам» бұл фильміндегі рөлі үшін жыл номинация сыйлығымен марапатталды. Бұл барлығымыз үшін үлкен қуаныш. Берілген рөлді жоғары деңгейде сомдап шығу актердің басты міндеті. Фильм ағылшын тіліне де аударылады, сондай-ақ Netflix, Африка және Prime TV танымал платформалар арқылы прокатқа шығады. Айдана Қайрат, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.